24 кезетел арнасында толық мәлімет бағдарламасы армысыздар. Корей Халық Демократиялық Республикасы кезекті ядролық сынақты өткізуге дайындықты аяқтады деп мәлімдеді Оңтүстік Кореяның қорғаныс министрі Ким Гван Чжин. Оңтүстік Кореялық қорғаныс ведомствосы басшысының айтуынша сынақтың тез өтетіні аңғарылмайды. Ким Гван Чжин атап өткендей барлығы Корей Халық Демократиялық Республикасы жетекшілерінің шешіміне байланысты. Сонымен солтүстік кореялық ядролық бағдарлама дегеніміз не? Бұл туралы толық мәліметтің бүгінгі санында баяндаймыз. Корей Халық Демократиялық Республикасының ядролық бағдарламасы өткен ғасырдың 40-шы жылдарының соңында Кеңес одағы жүргізген геологиялық барлау жұмыстарынан соң күш алды. Сол кезде солтүстік Кореяның аумағында шамамен 26 миллион тонна уранның бар екені, оның 4 миллионы өндірістік өңдеуге жаратылатыны белгілі болды. 50-шы жылдардың басында қос мемлекет ядролық физика саласында ынтымақтасуды бастады. КСРО солтүстік кореялықтарға техникалық қолдау көрсетті, жергілікті мамандарды дайындады. Ядролық физика саласында ғылыми зерттеу жұмыстарының дамуына және атом энергиясын халық шаруашылығында қолдану ісіне жәрдемдесті. 1964 жылы Кеңес одағы Корей Халық Демократиялық Республикасына Йонбенде ғылыми зерттеу орталығын құруға көмектесті. Дәл осы жерде әскери қолданбалы зерттеулер басталды. Ал бір жылдан кейін Кеңестің ERT-2000 зерттеу реакторы пайдалануға берілді. Мұнан соң КСРО тағы екі реактордың құрылысын қолға алды. Бірақ шетелдік мамандар олардың электроуатын өндіріп қана қоймай, қару-жарақ плутониін шығарып жатқанына сенімді болды. Атап өту керек, солтүстік Корея 1974 жылы МАГАТЭ мүшесі атанды. Дегенмен ядролық қаруды таратпау жөніндегі келісімге тек 1985 жылы қол қойды. Айтпақшы, келісім бекітілгеннен кейін бір жыл өткен соң АҚШ солтүстік Кореяны оларда МАГАТЭ-нің бақылауынан бөлек тағы бір реакторы бар деп айыптады. Содан бері солтүстік кореялық ядролық бағдарлама кесе көлденең шығып тұр. 1992 жылы атом қуаты жөніндегі халықаралық агенттік солтүстік кореялық ядролық нысандарды тексеруді бастады. Нәтижесінде ұйым сарапшылары бұл елде сәулеге шалдыққан уранның көп мөлшері өңделген және бөлінген плутонийдің айтарлықтай көлемі жасырылған деген ұйғарымға келген. Пхеньян жауап ретінде ядролық қаруды таратпау жөніндегі келісімнің шыққысы келетінін мәлімдеді. Корей Халық Демократиялық Республикасы өзінің дипломатиялық әрекетін АҚШ тарапынан төнген ядролық қауіппен, сондай-ақ МАГАТЭ-дегі белгілі бір топтың елге негізсіз талаптар қойып отырғанымен түсіндірді. Тек АҚШ солтүстік Кореяның ішкі ісіне араласпауға және күш қолданбауға уәде бергеннен кейін ядролық қаруды таратпау жөніндегі келісімнен шығу туралы шешім жойылды. Нәтижесінде солтүстік кореялық ядролық бағдарламаны тоқтату туралы келісім бекітілді. 10 жылдан кейін Пхеньян АҚШ тарапынан қастық саясат өршіп бара жатқанын алға тарта отырып, ядролық бағдарламасын қайта жандандырғанын мәлімдегенде бірқатар мемлекетке төбеден жай түскендей болды. Содан 2003 жылдың 11 қаңтарында солтүстік Корея ядролық қаруды таратпау жөніндегі келісімнің міндеттерінен, сонымен қатар МАГАТЭ-мен арадағы кепілдік туралы келісімнен ресми түрде босатылғанын жариялады. Осы жылы Корей түбегін ядролық қарудан азат аймақ ету жөнінде 6 жақты келісім басталып болған. Ресей, солтүстік Корея, оңтүстік Корея, АҚШ, Қытай және Жапония қатысты. Солтүстік Корея өзінің ядролық бағдарламасын тоқтатқанын тағы да мәлімдеді. Бірақ 2005 жылы ақпанның 10-ында елде ядролық қарудың бар екенін мойындады. 2006 жылдың 9 қазанында Корей Халық Демократиялық Республикасы ядролық қаруын алғаш сынақтан өткізді. Іле-шала Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесі солтүстік Кореяның ракеталық бағдарламасын тоқтатуды талап еткен қарар қабылдады. Сонымен қатар бұл құжат осы елге әскери мақсатта, әсіресе уранды байыту үшін пайдаланылуы мүмкін өнімдер мен технологияларды жеткізуге шектеу қойды. Солтүстік Корея тек АҚШ тарапынан қауіпті сезінбеген жағдайда ғана ядролық қарудан бас тартуға тағы да уәде берді. Алайда 2009 жылы сәуірдің 5-інде жерсерігі бар зымыранды ұшырды. Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесі мұны айыптаған соң ядролық бағдарламасын жандандыратынын қайта мәлімдеді. Содан бері Корея Халық Демократиялық Республикасы мен әлемдік қауымдастық арасындағы диалог сауданы еске түсіреді. Солтүстік Кореяның ядролық бағдарламасына қатысты біресе ушыққан, біресе бәсеңсіген мәселе бүкіл әлемді алаңдатып отыр. Назар аударғандарыңыз толық мәлімет бағдарламасы эфирде қайта жүздескенше.